Алтын көрген періште. Адамның ойына бір нәрсе келсе, немесе әлденеге іштей бел буса, сол сәттен бастап ол күні түні естен шықпай алаңдата береді екен-ау. Әлима осыған аң-таң. Ешкімге айтпаған бір ойы, ешкіммен бөліспеген бір жоспары, ызыңдаған шыбындай мазасын алып, ойынан шықпай қойғанына бірталай уақыт болды. Шынын айтқанда, ол біреумен бөлісе қоятындай жақсы жоспарда емес еді. Алғашында есіне түсіп кеткен кезде денесі дір ете қалып, азап ойы қаза болып шошынатын. Жылмаңдаған арам ойдан тезірек құтылғысы келіп, көңілін басқа нәрселерге аударып, көшенің шуылына, адамдардың абыр-дабырына құлақ түріп далбасалайтын. Бірақ не сиқыры барын кім білген, қанша құтылмақшы болып әуре сарсаңға түссе де, ұры ой жылмаңдап, соңынан бірақ қалмай қойғаны. Ақыры жеңіп тынды. Берілмеймін, ақыл есімді билетпеймін деп қанша тірескенімен, о ғажап, орынсыз ойына Әлиманың бірте-бірте бойы үйрене бастаған сияқты. Тіпті осы бір ойының пиғылының жаман екенін біле тұра, бұрынғысынша одан құтылудың амалын ойлап, қажып шаршамайтын күйге де жетті. Рас, әлі де болса санасының сонау түкпірінде жылт ете түсетін ұры ойынан қуыстанып, көп ішінде тұрса, ешкім сезіп қоймады ма екен дегендей жан-жағына қарағыштап, бұған мән беріп жатқан еш пенденің жоқтығына көзі жеткенде барып, уф деп дем алады. Осылайша бұрын-соңды біреудің ала жібін аттамаған, тіршіліктің қат-қабат қатпарының тек жақсы жақтарын ғана көріп, өзі де өмірге тұп-тұнық жанармен қарайтын жасөспірім қыз Әлима санасына әйтеуір бір саңылау тауып кіріп, әлсіз, қорғансыз болмысын жайлап алған жұмыс қойдың тегеурінді екпініне төтеп бере алмай тұтқындалды да қалды. Құтылмақшы болып қаншама тырысқанымен бәрібір санасынан сыпырып алып тастай алмайтынына көзі жетті. Алып тастау қайда? Тіпті сол ойының жетегіне еріп, біраз жерге барып қайтатынды шығарды. Оңаша қалса болды, сол бір жосықсыз жоспары деміл-деміл есіне түсіп, кейде оны ойша өрбітіп отырғанын өзі де байқамай қалатын. Жоспарын жүзеге асырса, өмірі өзгеріп шыға келетіндей қиялдайтынын қайтерсің. Бірақ ол жоспарын іске асырсын, жолы болса бір сәрі. Ал болмаса ше, сонда оның ақыры не болмақ? Әкесінің басындағы күн бұған да тумай ма? Сұмдықтың көкесі сол емес пе? Ойын арбап, бойын билеп алған жоспарын орындауға бел буып, бірден кірісіп кетуден Әлиманы әзірше тоқтатып тұрған да осы ой. Маскүнемдікке салынған әкесі бұл дүниенің бар қызығын бір ұрттам араққа сатып жіберетіндей бейшара халге жеткеніне балауса қыз Әлима намыстанып қарадай жерге кіре жаздайтын. Бірнеше рет әкесін қолынан тартып қолтығынан сүйеп жүріп, үйіне дейін сүйрелеп жеткізген. Бірақ соның бәрінде де көкейін бірақ нәрсе тескен әкесі іздеген үйден табылмайтынын біліп далаға қашатын. Содан соң жолдастарымен бірге келе жатқанда көшеде бұлғаңдап жүрген әкесін көре қалса, көрмегендей түр танытып өте шығудан басқа Әлиманың амалы қалмаған. Анасының да жалынғанын да, туыстарының бірде-бір ақылмен, бірде ашумен айтқан сөздерін де мәңгіріп отырып тыңдайтын әкесінен көңілі әбден қалып, іштей күдір үзген бала көңіл әлде бір жамандықты сезгендей алаңдап жүрген. Сезімі алдамапты. Бір күні ауыл шу ете түсті. Арақ сатып алатын ақша іздеп, әкесі іргелес көршінің үйіне ұрлыққа түсіпті. Әкесінің ай мен күннің аманында тамақтан тарығып емес, араққа салынып, құдайы көршісінің үйіне ұрлыққа түскені бала шағасы үшін ауыр соққы болды. Әлима намыстанып оқуына бармай қойған сонда. Тіпті мектепті, үйін, бәрін тастап,
беті ауған жаққа кетіп қалғысы келген. Бірақ қайда барады? Інісі де балалардан әкең ұры деген сөз естіп бірнеше рет көшеден жылап келді. Бірақ бәрінен де анасына қиын болғанын, оның бүкіл арманы күйреп, барлық үміт өшкенін Әлима көп кейін түсінді. Анасы сот залында көзімен жер шұқып басын көтере алмай отырған. Содан соң аула сыртына шыға қалса, ту сыртынан айтылатын сыбыр-сыбыр әңгімеден қорғалақтап, көшеге аттап баспай қойды. Дүкеннен ұсақ-түйек зат алу керек болса, менің қолым тимей жатыр деп, қолына тиын тебенін ұстатып, Әлиманы жібереді. Сонда қолы тимейтіндей ештеңе істеп те жатқан жоқ. Шындығында істемейді емес, бірдеңені бастайды да, әлде бір ойдың жетегіне еріп, бастаған шаруасын ұмытып кетеді. Әлима қасына келіп, апа не істеп отырсыз дегенде, деп селт ете түседі. Осылайша күн өткен сайын бұйығылана түсіп, түсініксіз күй кешкен анасы көп ұзамай белгісіз бір дертке ұшырап, төсек тартып жатып қалды. Көңілін сұрап келген көрші қолаңның алдында төменшіктеп, бәрінің алдында айыпты сияқты, ауылдастарының беттеріне қарауға дәті шыдамаған арла елдің жан күйзелісінен көз жұмғанын ауылдастары сезсе де, бір-біріне ләм-мим дескен жоқ. Бәлкім, көбінің осы қаза арқылы арым жанымның садағасы деген сөздің мағынасын түсінгендіктерінен болар. Ағайынның қол көмегі мен сөз көмегі ұзаққа созылған жоқ. Марқұмның 40 өте салысымен келушілер бірте-бірте азайып, ақыры сап тиылған соң, өз күндерін өздері көру керектігін ұққан балалардың үлкені Әлима жұмыс іздеуге шықты. Міне, содан бері жаутаңдап қалған іні сіңлілерін асырап бағу өзінің де қабырғасы қатпаған Әлиманың мойнында. Өзі қатарлы қыздар қылтиып бой түзеп, бозбалалар туралы сыбырласып, сыр айта бастаған шақта тағдыр қамытын мойнына салған балауса қыз көше сыпырды, ветеринарлық емхананы күзетті, жұмысшылар асханасында ыдыс-аяқ жуды, пошташыға хат тасуға көмектесті. Суыққа тоңып, ыстыққа күйіп жүріп, істеген жұмыстарында тұрақтай алмауында елгезек тиянақты Әлиманың еш кінәсі жоқты. Ол қоғамды құрсауына алған дағдарыстың көп құрбандарының бірі ғана еді. Қазіргі жұмысына кездейсоқ келді. Пошташыға хат тасуға көмектесіп жүргенінде бір үйге келген шұғыл жедел хатты апаратын адам табылмай қалып, бастық Әлиманы жұмсады. Тілдей қағаздың бір үйге жайсыз хабар әкелгенін біліп, алға басқан аяғы кері кетіп, амалсыз келген Әлима есік қоңырауын жүрексіне басты. Ар жақтан қазір деген жарқын дауыс шығып, іле біреудің асыға басып келе жатқанын естілгенде, өзінің қандай тапсырмамен келіп тұрғанын, енді не болатынын ойлап, жүрегі дүрсілдеп кетті. Сол кезде іш жақтан сырт-сырт еткен дыбыстар естіліп, іле есік ашылды да, кішкентай баласын көтерген әдемі келіншек Әлимаға таңырқай қарап, «Саған не керек, сіңілім?» деп сұрады. Жеделхатты үнсіз ұсына беріп, әлі қайғысынан арылмаған, жүрегіндегі жарасы әлі жазылмаған Әлима өксіп, жылап жіберді. Шошынып түрі бұзылып кеткен келіншек қағаздағы жазуға көз түскенде, ышқына дауыстап, еңіреп жылап қоя берді. Көтеріп тұрған баласы да шешесіне қарап шыр ете түсті. Әлима не істерін білмей баласын бауырына басып, ағыл-тегіл жылаған келіншектің қасында состиып тұра берді. Келіншек солығын басып, орнынан көтерілгенде жеделхат әкелген қыздың да көзін сүрткіштеп, әлі қасында тұрғанын көріп, жап-жас болса да жөн біліп, жылаған кезінде жалғыз қалдырып кетпегеніне іші жылып қалды. Енді қайттым, билет алуым керек қой, баланы кімге қалдырамын деп, ойы сан-саққа жүгіріп жаны қысылғанда, тап қазір өзіне аяй қарап, мұрнын пыш-пыш тартып тұрған қыздан артық
көмектесер адамды таппасын түсінді. Қалқам, сіңілім, мен үйде жалғыз едім. Күйеуім сапардан бүгін кешке оралады. Мен билетке барып келгенше үйде баламның қасында отырасың ба? Әлима басын изеді. Сол оқиғадан кейін ол Перизат пен Жалғастың үйінде қалып қойды. Алғашында әкесінің мезгілсіз қазасынан кейін өз-өзіне келе алмай қойған келіншегіне үй шаруасына көмектессін деп үлкен қызмет істейтін Жалғас пошта бастығымен келісіп, Әлиманы бірнеше күнге сұрап алған. Келісімді уақыт өткен кезде үй шаруасына зыр жүгіріп көмектесіп, кішкентай жандосты ойнату, далаға шығарып қыдыртуды өз міндетіне алған Әлимадан Перизаттың айырылғысы келмей қалды. Қаршадайынан тағдыр тауқыметі басына түскен жас қыздың өз үйінде жүрген күндерде өңіне қан жүгіріп, көзіндегі мұң тарай бастағанын байқаған Жалғас та оны қара суықта дірдектетіп пошта тасуға жіберуге аяп жүрген. Келіншегімен ақылдасып, бір амалын табармыз, әзірше үйде жүре берсін деп шешті де жұмысынан мүлде шығартып алды. Әлима үй қызметшісі деген аты болғанымен осы үйдің өз адамындай болып кетті. Күнұзаққа Перизатқа үй шаруасына көмектесіп, кешкісін нан мен сүт, сары май мен шұжық, кейде сыр мен жұмыртқа немесе кәмпит, печенье салынған дорбасын мықшия көтеріп үйіне қайтады. Ал 2-3 аптада бір рет ет, картоп, макарон сияқты азық-түліктерді Әлиманың үйіне жеткізіп тұруды Жалғас ағасы жүргізушісіне тапсырып қойған. Содан бері Әлиманың іні-сіңлілері де мәз. Үй ішінің ұсақ-түйек жұмысынан қолы босаған Перизат та риза. Құрбыларымен бір сәт бой жазуға жарап қалған ол, анда-санда театрға, концертке, тіпті саунаға баратын болды. Кейде құрбыларын үйге шақырып, қонақасы беретін. Сондай қонақасылардың бірінде Перизат Жалғастың өзіне таяуда алып берген әшекей бұйымдарын құрбыларына мақтана көрсеткен. Келіншектер аһ ұрып, таңдайларын қағып, біресе алқасын, біресе білезігін, біресе сырғасы мен жүзіктерін тағып көріп, біраз шуылдасты. Және де әшекейді қай әйел тақса да әлде бір сиқыр әсер еткендей бірден өзгеріп, сұлуланып, асқақтап шыға келеді екен. Қыз емес пе? Әдемі әшекейлерге дастарханды жинастырып жүрген Әлиманың да көзі түсті. Бірақ оның назарын аударған жұрттың бәрі тамашалап жатқан бұйымдар емес еді. Көгілдір тастар жарыққа шағылысып, мың құбылып жатқан жүзік еді. Жанарын арбаған жүзікті қолына бір ұстап көргісі келіп, отырғандарға тақап келгенін байқамай да қалды. Көгілдір тасты жүзікті көзі тесіп бара жатқан Әлимаға Перизат еркелете тіл қатты. Қалай, Әлимаш, ұнай ма саған? Әлима басын изеді. Саған қайсысы ұнайды? Кәне, қолыңа тағып көрші. Әлима көз жауын алған жүзікке қол созды. Міне мынау. Әйелдер шу ете қалды. Қарашы өзің, губа не дура. Қазіргі жастар біз сияқты емес, олардың талғамы басқа. Саусағына салған жүзік орнатылған тастардың салмағы басып, төмен қарай айналып кетті. Әйелдер ду күлді. Перизат мұны өзіне тарта құшақтап, ештеңе етпейді. Кейін өскеніңде сенің де саусағыңа жүзіктер дәл келетін болады, деді күлімдеп. Ертең сені ұзатқанда саусағыңа шап-шақ жүзік сатып әперемін. Мынадан 10 есе әдемісін, өзің таңдап тағатын боласың әлі. Ал бүгін үйіңе ертерек қайта бер. Біз әлі біраз отыратын шығармыз. Ыдыс-аяқты қалдыра сал, өзім жинаймын. Жол бойы Әлиманың көз алдынан күн сәулесіне шағылысып, мың құбылған жүзік кетпей қойды.